Қарағанды облысында коммуналдық қажеттілікке және халыққа 6 миллион тонна көмір беріледі. Қазір өңірде көмір сататын 54 бекеттен қатты отын жан жаққа жөнелтіліп жатыр. Қоймаға көмірі Шұбаргөл, Володежный, Кузенск секілді кеніштермен 10 разрезден жеткізіледі. Әзірге тапшылық байқалмайды. Қоймаларға күніне 7-ден 35 вагонға дейін көмір түсіру мүмкіндігі бар. Настоящий момент ни одной машины в очереди нет. Қазіргі уақытта көмірге ешқандай кезек жоқ, қоймада қор жетеді. Келген көліктер лезде толтырылады. Дегенмен күн суыта жұрт қимылдай бастайды. Соның салдарынан жылда ұзын сонар кезек пайда болады. Тұрғындар ертерек қамданғаны дұрыс. Өңірде қызу жақсы болғандықтан сұраныстағы Шұбаргөл көмірінің бағасы тоннасына 14700 теңге. Жалпы олардың бағасы 19 мың теңге. Қарағанды облысында халыққа көмірді екі шақта мен оң қималары жеткізеді. Бұл кәсіпорындар 2024 жылы 27 миллион тонна көмір өндіру жоспарланып тұр. Өткен жылмен салыстырғанда ол 7%-ға артық коммуналдық тұрғындық қажеттіліктерге және халыққа 6 миллион тонна көмір жөнелту жоспарланған. Биыл 6 ай ішінде 2 миллион тонна көмір жөнелтілді.